Адам сараң болуға мәжбүр. Бірақ соған қарамастан ол өзіне қажеттілік ретінде топ ете түсер сол сараңдықты жек көреді. Адам көп кісіден тұрады. Жалғыздық дегеніміз бос қуыс, түкке тұрмастық, жалғандық. Әлдебір мақсаттан ақымақтықпен немесе терең ойламағандықтан ғана одан гөрі тәуірлеу мақсат таппай тұрып бас тартуға болады. Ақыл емес, өзін-өзі тану ғана адам баласының кім болғысы келсе, сол болуына мүмкіндік береді. Ең бақытты күлкі сәбидің күлкісі. Қашу керек деген ниеттің өзі адам болуға деген қорқынышты аңғартады. Шешімділік барар жер, басар тау қалмаған кезде пайда болады. Ағыспен ғана жүретін, өзін ешқашанда тұйыққа тіремейтін, өзін-өзі ешқашан қабырғаға керіп қойып, алдымнан алмайтын адам болу түкке тұрмайтын іс. Менікі деп жүргенің уақытша ғана сенікі, ата, ақша дегенің мәңгілік емес сенікі, жаратушыға деген махаббат. Тәжірибе адамның болмыс туралы білетінінің бәріне жанып күйіп тұрып, һәм әлдебір мұңмен күдік келтіру. Бойға сіңген балалық, ұят емес даңқ. Өзің өте ұяң бола тұрып, өмірдің қатыгездіктерінен қорықпай, күреске шығу қандай ғанибет. Сұрай алу үшін өзіңе де, өзгелерге де шексіз сезімді болуың керек. Неғұрлым төрт аяғымды тең басуға шын ұмтылып, жанымды салған сайын сол ғұрлым ақын аңғара түсем. Өткенді аңсағаннан гөрі ертеңге көз жіберген жақсы. Адам ізденсе ғана өмір сүреді. Уақытты күтуге уақыт жоқ. Бірдеңе істегісі келген адам жұрт не дер екен деп бас ауыртып жатпайды, ойланбастан басын бәске тігеді. Бақытты адам үнсіз келеді. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің, ақылың екі жақтап. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда болар толық елден бөлек. Алда әлі күнді көре білетін ұрпақ келеді. Сол күнді көретін ұрпақ сендерді еске алатын болады. Бізді ризашылықпен, үлкен құрметпен еске алатын болады. Өкінбеңдер, күрес жолында түскендеріңе өкінбеңдер. Адамға ақыл керек, іс керек, мінез керек. Еккенің тіккен болса, орғаның балауса болмас. Ұл тәрбиелей отырып, халықты тәрбиелейміз. Қыза тәрбиелей отырып, ұлт тәрбиелейміз. Өмірдің екі тірегі үйренуден жалықпау, үйретуден аянбау. Жалпы адамзаттың жақсылығына сену адамгершіліктің ең биік белгісі.